Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен, Көке. Достарымыз, өздеріңіз соның көріп, бүгін біздер ана ренжімей тұр. Бүгін біздер ең ең керемет айдилерді тексеретін болатын боламыз. Видео қызықты болады, видеоға лайк басып, комментарий жазып көріңдер. Ал біріншісі қандай еді? Қайтадан 1-0. Харолд, достар, ол ВВ-ға ең бірінші кірген, әлі тасталмаған аккаунтын негізі айтып, бірінші кірген деп. Міне, достар, сіздерде көрінбейді, бірақ е ба жинай ма дедім русктарды. Просмотрын көрсек, нормальный ойнап қояды екен бүйтіп отрядтарда. Ал келесі айдиге келетін болсақ, келесі айди қазір копировать етемін, момент, қазір. Жоқ, ол емес екен. Короче, келесі ID бағанағыдай ол. Міне, ФФ екінші керген Кроно дейтін, Кроностың аккаунты ғой. Короче, иксен өзім до конца көтерілген байда аккаунт қой. ФФ желание шығарып кетіп, потом ойнамай кеткен ғой олар. Жалко ғой. Одан кейінгі аккаунт бәріміз танитын Гмерикстің аккаунты. Бес кетті Гмерикс. Просто айдин қараңдарса, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, жаттап алатын айди ғой. Достар, міне, көріп тұрсыздар. Жеті құрап, бірақ, достар, маған көрінбейді, ренжімеңіздер ол үшін. Кейінгі видеоларда көрінетін болады. Достар, 25 подписчикке рахмет. Енді тезірек 50, 100-ге кете берейік. Достар, сендермен боламын, Көка. Давайте. Қысқа болды видео, ренжімеңіздер.